Гарнирге күріш пісірсе, мезіліп кетеді немесе жабысып тұрып піспейді дейтін қыздар, осы видеоны соңына дейін көрсеңіздер екен, дәл осылай ерекше әдіспен осындай шашап тұратын күрішті пісіретін боламыз. Енді өте керемет болады, видеоны сақтап алыңыздар. Ең алдымен күрішті қол күймейтіндей ыстық суда 15 минутқа бұқтырып салып қоямыз. Содан кейін суы тазарғанша жылы суда 3-4 рет жуамыз. Алдымен табамызды қыздырып, сұйық май құйып, пиязды ұсақтап турап, сарғағанша қуырамыз. Одан кейін ұсақтап тұрған сәбіз салып, 30 секундтай қуырып аламыз. Және де менде мұздатылған бұршақ пен жүгері бар екен, 1-2 бұлға болған соң күрішімізді салып, жақсылап араластырып алған соң, 2 шыны күрішке 2,5 шыныдай су құйып, дәміне қарай тұз саламыз. Араластырып, суы қайнаған соң, қақпағын жауып, баяу отта 15 минутқа қоямын. 15 минут өткен соң отты өшіріп, тағы да 15 минутқа өз буына қалдырамын. Дәл осы қарапайым ғана қағидаларды ұстана отырып күрішті пісіретін болсаңыз, күрішіңіз жалыспай, езілмей, шашап, керемет болып піседі. Міндетті түрде дәл осылай жасап көріңіздер. Видеом пайдалы болса, парақшама тіркеліп, лайк басып, сақтап алыңыз.